Сәлем! Бүгін мынау CapCut-тан мына ішінде бір секреттерін білмейтіндерге айтып кетейін, иә. Мінекей, мына суреттер негізі жаңағыдай фотомонтаждан жасаған қыздардікі, иә, оңай болады. Енді осы жерде қалай істейміз? Мысалы, мына қыздың үстінен былай басамыз. Мына жаңағы лентаның үстінен басқанда, мінекей, ақ болып қалады ғой. Астына қараңыздар, ең астына, мінекей, мынау стиль тұр ғой, мінекей, сол осы стильді басамыз. Мінекей, міне, осының ішінде мына неше түрлі не бар, приложениялар. Мына астындағы қыз жоқ болып кетіп жатыр, ал мынау шашылып, қайтып орнына келіп жатыр. Мінекей, соны біріншісіне басамыз, жаңағы мына қыздікін. Мына и так та басылып тұр қазір. Сөйтіп жүргіземіз. Тоқтатып, мысалы, мына жерден бүйтіп тоқтатамыз да, осының үстінен басамыз, стильді басамыз. Мінекей, бұл уже екіншісі, жаңағы неғып тұр, мінекей, рассеивание частиц дейді. Қайтып орнына келіп жатқан жері, мінекей, галочканы басамыз да. Қалдым мен. Бұл қызды осы несін көрсетіп жібердім. Ұнаса, лайк басып, комментарий жазсаңыздар, жазыңыздар, иә, сұрасаңыздар, мен жауап беремін. Енді мынау тіркеліп қойсаңыздар, келесі жолы тағы да көрсетіп беремін. Ішінде неше түрлі, CapCut-та неше түрлі сырлармен ашуға болады осының ішінде. Көріскенше, келесі.